тілекке, ниетке жалғастыра отырайық. Жаңа енді жаңа құдауларымызды жарқыратып шығарсақ, енді сарсүйек құдауларымыздың да кезегі келген екен. Жаңа құдауларға көзайым болып көрсетіп алайық. Осында Құдайы қосқан қадірлі құдаларымыз бар. Сосын тағы да бір қазақтың Құдайы қосты деп айтатын Құдайы қосқан іргелес көрші ағайын туғандар бар. Ендеше біз ортаға шақырайық құда-құдағилар. Елпін, Гүлихан, Есхан, Бейзата, Бейсен, Айгүл, Елшат, Майшегер, Ақжардан келген құдағи Күләй, Шәріпбек, Нәзи және де Құдайы қосқан көршілер шақырайық елімізде. Ал кеттік. Жастар тілекті аяқпен емес құлақпен тыңдайды ғой. Енді қалған тілекті отырып тыңдаса бола ма? Рұқсат па? Отырып тыңдаса рұқсат па ғай? Рахмет. Әйтпесе Қайсардың түрі қартайып бара жатыр. Ал дұрыс сақтайық. Бала шағалар жинайық. Кімдікі? Әркім өзіні тұласын. Так, ал, той қуаныштықты болсын. Ассалаумағалейкум, құрметті қалайық. Тойға келген көпшілік, келген қадамдарға Аллах өз барша көп қауым осы Телефон құдалығын қызығын асырып, қуанышына ортақ болып келіп отырғандарға рахмет. Екі баламыз бақытты болсын, өмір жастары ұзақ болсын, шаңырақтары биік, бұқаралар берік болсын. Қалың қауымның айтып жатқан игі жақсы тілек ниеттері Алла тағаланың құлағына шалынып, әрқашан екі бала бақытты болсын. Ассалаумағалейкум қауым. Ал деп жатқан құдалар тойыңыз құтты болсын. Екі баламыз бақытты болсын. Шаңырақтар биік, бұқаралар берік болсын. Көп тілек айтып жатыр. Алла тағала мына періштенің бағына шалсын. Әрқайым осындай жақсылық тойда бола берейік. Тойыңыз құтты болсын. Тойға қауымдар сәлемдесіңдер. Атасы, апасы, тойдарыңыз құтты болсын. Тойдан тойға баса берсін. Ал қайсар құндыз балапандарың, көтерген шаңырақтарың биік болсын, босағаларың берік болсын, өз құрбыларының алды болып әрқашанда жақсылық пен қуанышпен ата-аналарының үмітін ақтауға Алла тағала нәсіп болсын. Рахмет. Қайырлы кеш, қымбатты тойсүйер қауым, көршілер, жас жұбайлар, құндыз, қайсар құндыз. Біз сіздердің аға жеңгелеріңіздің көршілеріміз, артта тұрғандар. Ал аға тәте сіздерге міне балаларыңыздың шаңырақ құрып жатқан тойы құтты болсын. Мынанша қауым дүйім жұртқа той жасап, қуаныштарыңыз бөлісіп жатқан сіздерге рахмет. Көршілерді шақырып жатқан Дина мен біздің көршімізге рахмет. Ал балаларға айтып жатқан, бағанадан бері айтып жатқан ата-аналардың, ақсақал, апа, әже, аталардың айтқан ақ тілектері қабыл болсын балалар. Дендерің сау болсын. Құрып жатқан шаңырақтарың биік, керегелерің кең, терезелерің тең, ешкімнен кенде болмай, осы ата-аналардың ақ тілектерін айтқан баталарын өмір бойы осы жасқа дейін жеткізген тәрбиелі
Ассалаумағалейкум, қадірлі қазағым, той сүйер қазағым. Мына бүгінгі мына келіп жеткен аға мен тәтенің қуанышына барлықтарымыз ортақ болып, осы қуанышқа куәгер болып отырмыз. Мына ұл мен қызы бақытты болсын, баянды болсын, мәңгілікке осы кісілердің, үлкендердің батасын алып, осындай қуанышты үлкен сіздердің жолдарыңызды беріп, ақсақалды, ақжаулы ана болсын, дана болсын, сол күнге Алла тағалам жеткізе берсін. Өмірлі, шүбірлі, сәбилі, немере, шөбереге жете беріңіздер. Дендеріңіз сау болсын, әр қазағының үйінде осындай үлкен той болсын. Баршаңызға қазақ елім аман болсын, ел жұртым, ел іргеміз аман, көк туымыз желбіреп, сол уақытта осындай ақ дастарханда барлығымыз қуанышымызды бөлісе берейік. Біз мына тұрған көршілеріміз, Құдай қосқан көрші дейді. Жас та болсақ, осы ағаларымызды сыйлап, өнеге тұтып өтеміз. Сол осы аға мен тәтедей, осы жас буындарды ертең осы кісілердей біреуге өнеге болып, өнерін көрсете берсін дейміз. Аман болыңыздар, бар болыңыздар, бай болыңыздар, бай қуатты күндерде өстіп кездесіп, қуанышты күндеріміз көп болсын. Рахмет сіздерге. Сәлемдеріңізден көпшілік барлықтарыңызға сәлеметсіздер ме? Енді айтамыз, бағанадан бері мына ата-апалары түгілі айтатын ештеңе қалған жоқ, барлық батаны айтып тастады. Енді сол үшін екі бала әрқашан бақыттың базарында, Алланың назарында болып жүре берсін. Тек денсаулықтары мықты болсын. Иә, арғаны Алатаудай, қарттары Қаратаудай, жігіттері иықты, арулары сүйікті, қыздары гүл секілді, жүздері нұр секілді, аяулы ең қош келдіңіздер. Бүгін ағамыз бен апайымыздың тарда керегесі кеңейіп, шаңырағы биіктеп, босағасы беріктеп жатқан жағдай бар. Келген қадамдарымызға нұр жаусын, келген қадамдарымыз сәтті, бастарымыз бақытты, таққандарымыз тәтті болсын дей отырып, екі жасқа қандай көркем қарашы, бақытты болсын баласы, құтты болсын тойлары, ардақты ата-анасы. Ұл мен келін бөлінбес, көздің ақ пен қарасы, ұйытқы болып бәріне алаштың болсын панасы. Жас болса да бас болып, әулеттің болсын данасы деген тілек айтқым келеді. Соңында босағалықта отырған ақ келінге, сұлу келінге шын сұлу деген әнді айтып беруге тырысайын. Ортаны толтырып, қолдарыңыз бос болса билей отырыңыздар.
қандайсың жаңбырдан соң жайнап аққан баурайсың қылығыңмен күндемен нұр жүзді күн сұлу жұлдызды түн сұлу ең келмес мың сұлу өзіңсің шын сұлу ең келмес мың сұлу өзіңсің шын сұлу сағынам неге сені көріп тұрып жаратқан неге сонша көріп тұрып жырыма арқау болған ақмаңдайым өтірсің мені мәңгі еліктіріп жырыма арқау болған ақмаңдайым өтірсің мені мәңгі еліктіріп нұр жүзді күн сұлу жұлдызды түн сұлу ең келмес мың сұлу өзіңсің шын сұлу ең келмес мың сұлу өзіңсің шын сұлу деп біздің келген бүгінгі келіміз шын сұлу болсын дегім келеді. Рахмет. От береке тамаша. Апай келіңізші бір күшті әпекенде болды міне. Қымбатты ағайындар, мына апайымыздың салған әні салтанатты сарайда жаңғырайын деп тұр. Салған әнімен сөзімен сән салтанаты келген қонақты таңғалдырайын деп тұр. Мына апайымыз әуелетіп ән салса, бәрімізді нансыз қалдырайын деп тұр ағайын. Міне көк көйлегі үстіне жарасып тұр, құдалар мойын созып қарасып тұр. Көк көйлектігі құдағи қандай әдемі деп билейміз деп бір-бірден таласып тұр ағайын. жаңа осы тойға арқау болып отырған келіп отырған себебіміз не? Мына Айымхан апай біздің бірге туып біте қайнаған сонау сол Қытай елінде бірге өскен апайымыз және де сол менің досым ана Мәгеш деген осы жаңағы апайымыздың кеңесіңіз ғой. Жаңа осы сахнаны жаңғыртып ән салған Ержанаттың шешесін мен өзім тамада баладан осы немен алып алып тұрып бір ән салып беруге өзім төте ұсыныс етсем ешкім қате деп айтпас деп ойлаймын. Сол әнші қызды дүниеге әкелген менің досым Мәгешті шақырғым келіп отыр енді. Қалып бара жатқан сияқты болып тұр. Менен қалмауы керек Мәгеш. Hadi, Мәгеш апай ба? Келе жатыр ма? Жүргенде ән бар, көршілер билеуге дайындалып тұр. Сәлеметсіздер ме бүгінгі осы әпеке жездердің қуанышын бөлісіп келіп отырған көпшілік сіздердің келгендеріңізге Алланың нұры жаусын. Иә, бүгін аялап әлпештеп өсірген ақ туын әкеліп құпиясына қондырған жаңа құдаларға көп рахмет. Енді бүгін міне әпеке жездерінің оң жағы қызарып, төбесі көкке жеткендей қуанып тұрған қызығына ортақтасып отыр. Сері жігіт деген әнді тартып етейін. Күйтігіп саусағына қағатын арғымаққа өміндіріп қайдасың мен аңсаған сері жігіт сан еркем сенен бақыт дәм
ekan. Benim kullanması keşfedelim. Keşikken vardan alıp benim. Sırna yüreğinin kuvve bolar. Bir edin çıktım bari kestilegin. Sericigim salirken. Senin bakıp devam ettim. Makabat mermer tan eken. Ben ötken günün cahaz eken. Makabat mermer tan eken. Ben ötken günün cahaz eken. Rahmet. Olsun, yaşamakta dünyada akıllı benim dostum doğma емес пе? Sevicilik деген әнді менің жолдасымның досы ақиқаттарына өзі жазған. Рахмет. Астарлы ақиқат бағдарламасын ұмытқансың. Көршілер! Айна, нағым ішіндерді. Ал бір билет кенже апайымыз ән сала. Чөй! Екі жас бақытты болсын. Береміз. Отаға шығамыз. Опа! Ысып бір жанымдай, жанымды жаулаған, еркіңе бағынбай, жүректі баураған, көңілдің нұрындай, өмірдің жырындай, өзіңсің гүл жайнаған бағым. Мен үшін жолықтырған таңда сен үшін алыстама мүлде, маған жақын бол, сен болшы жанымда, лаулап жалында, сен алыстарға алыстама. Жүрші жанымда, бақыт сыйла бәрібір таныма. Өзіңнен бақытты баянда әр күнім, өзіңнен сезіндім, сезімнің барлығын, ұмтылып асықтым, ғашықпын, жүзінде жалын жайнап. Мен үшін жолықтырған таңда сен үшін алыстама мүлде, маған жақын бол, сен болшы жанымда, лаулап жалында, сен алыстарға алыстама. Жүрші жанымда, бақыт сыйла бәрібір таныма. Болшы жанымда. Қазір Ильямен асқа еріп бата сұрап, бірінші дастарханды тәмамдайтын боламыз. Сол себеп сыртқа шығып кеткен ағалар ішке қарай кіргізейік. Құдалар жағы, ағалар жағы ішке қарай кірсе, Ильямен асқа ерсақ, бірінші дастарханды барлығымыз бір бізілейік. Тиісі қазақтың баласы Ильямен асқа еріп баталып бірақ тәмамдайық. Әне жол сіздерге де Ильямен. Адам, өзіңізден Ильямен. Ильямен. O menge sen mene batar olmasın batar. Batarım kıyasın öldürdüm olasın. Tek benim devlet bir, yeterim kabul ol, Allah'ın yasrak olsun. Amin. Amin. Andrat. Oradan aşağı etmez. Boy sesi kolay.
söz bastayın Asqaralı, бұл білім тасжармаса бас жарады. Бүгін міне бір басы екеу болып Қайсарұлын бастап тегі бастаманы. Ағайын ендеше бір тыңдандар алдарына кеп тұрған жас баланы, табақ-табақ тағы да тартылады алдарына бүгінгі ас табағы. Той деген тамақ үшін қайду емес, той деген қонақтардың қас қабағы. Ендеше сіздердің зор қошемет шапалақтарыңызбен екінші дастархан басталады. Ассалаумағалейкум. Ендеше қадірменді ағайындар, қымбатты қонақтар, мәртебелі мейман, ағайын туғандар, біз енді бүгінгі дүбірлі дума тойымыздың екінші дастархан тамаша әдемі әнмен бастап алғанды жөн көріп тұрмыз. Мынау енді Талдықорған жұртының өз баласы Саябекті ән жолдарымыз бүгінгі той иесі Бедерхан әкеміздің, Айымхан анамыздың бауыр келіндері біздің Қайсардың аға жеңгелерінің атынан келіп отыр. Ендеше ақынның естілмесін сөзі мұңды, ағайын шығарайын көзіріңді. Ортаға зор қошеметпен қарсы алыңдар Саябектей әнші өз ұлыңды. Қазақтың әні дай дейді ау Саябек ұлдарыңыз. Ассалаумағалейкум ағайын. Той құтты болсын, қуанышты болсын. Екі жас бақытты болсын. Төрдегі ақжауық аналарымыз, әкелеріміз аман болсын. Қалаңыздан елімізге талай-талай конкурста бас жүлде алып келген ән дай дейді ау халық әні.
Бейжіңді аяғынан тік тұрғызған, Димаш ағасының ізін басып келе жатқан Саябекке қошемет болсаға! Енді, қадірлі ағай, бүгінгі уақыт жоқ дейтін уақыт тауып, Қайсар бауырымыздың тойы деп уақыт бөліп келген барша ағайынға алғысымыз шексіз. Ең әуелі осы тойдың иесі біздің Асқар Таудай Беделхан әкемізге мың рахмет, балаларының сүйенетін тау болып отырған. Біздің Айымхан анамызға мың рахмет, Асқар Тау әкеміздің аяулы жары болып отырған. Қайсар бауырымызға мың рахмет, бүгін міне әулетінің көшбастайтын нары болып отырған. Және Құндыздай келінімізге мың рахмет, осындай жақсы бауырымыздың бағы болып отырған. Қымбатты жаңа құдалар, сіздерге мың рахмет, бүгінгі ақ дастарханның сәні болып отырған. Келген барша ағайын, баршаларыңызға мың рахмет, бүгінгі дүбірлі думан тойымыздың бәні болып отырған. Сіздердің көздеріңізге рахмет, ортаға қарайын деп отырған. Құлақтарыңызға да рахмет, әрбір айтқан сөзімізге құлақ салайын деп отырған. Аяқтарыңызға рахмет, музыка қосса тойланып билеп бізбенен бірге шабайын деп отырған. Сосын қолдарыңызға да рахмет, босаған кезде соғайын деп отырған. Қадірлі қымбатты ағайындар, тілекке тілек негіз боп, жүрекке жүрек егіз боп, төрт көзің түгел сегіз боп отырған егі жақсылар, апайлар алдың алқалы, ағалар ардың қалқаны, қарындас текшіл тілектес, бауырлар болат білектес, қанымыз бір деп қосылар, туысқан дейтін осылар. Анадан асқан асу жоқ, әкеден асып тасу жоқ, төріме шықсан қамау жоқ, қазақ деген еледім. Тойыма келсең шашу боп, сақып боп қайсам демедім, ұлыңның думан сүйетін, көл көсір төккен ниетін. Абылай ханның асындай, қонақтай қодар құт бар ма? Тойымыз мынау құттарына, шаңырақ құрған жұптарға, шататап төккен жасындай, шап бір шапалақ соқсаң дебедің дейді. Қымбатты ағайындар, тілекке тілекті егіз, жүрекке жүректі егіз қылатын, лебіз төгетін ардақты ағаларымызды, аяулы жеңгелерімізді, әпке жезделер, бөлелер шақырайық. Сонымен ортада Әділ, Жазай, Манай, Сайра, Қастер, Жазира, Маман, Нұрзи, Ернар, Дина, Тұрарбек, Ұлпан, Адал, Ләзәт, Тілек, Нәзи, Беке, Иіс, Ерланбек, Нұрзи, Еркімбек, Рай, Ерғали, Аман, Дәулет, Аршын, Бауыржан, Қалнұр, Надира, Гүлзира, Алмагүл, Майра, Бақгүл, Гүлбаршын, Нұрсағат, Дәурен, Мақсат, Нәзи, Қастер, Шекер, Асқар, Ержанат, аға жеңге, апа жеңізде бөлілерін шақырайық. Келіңіздер! Кел! Есімде ме әсем гүлі күтімнің, сіңір қаққан таудың ерке бұлағы, қысы деді өзімден Рахмет, қош келдіңіздер. Той қуаныш құтты болсын. Енді рұқсат болса, арамыздан 3-4 адам сөйлеп қалғанымыз қосылып, аяғын әдемі бимен жалғайық. Ал той қуаныш құтты болсын. Қане ағалар. Ассалаумағалейкум. Келген қарамдарымды Аллам разы болсын. Ал бауырым Қайсар Құндыз, осы көтеріп отырған шаңырақтарың биік, босағаларың берік болсын. Әрқашан осындай жетеңнен көгетпей, бақытты болсын. Ассалаумағалейкум, баршаңызға аға апай, тойларыңыз құтты болсын. Қайсар Құндыз көтеріп отырған шаңырақтарың биік болсын, әрқашан аспандарың ашық болсын. Күндей жайнап жүре беріңіздер. Ассалаумағалейкум, тойға келген көпшіл қауым. Бүгінгі жасап жатқан өлең той құтты да берекесі болсын енді.
бақытты бол. Шаңырақ биік, босағаң берік, кереген кең, терезең кең болсын. Тойларымыз құтты болсын. Бүгінгі мына келіп жатқан құдалардың қадамы құтты болсын енді. Мәңгілік бақытты болыңдар Қайсар. Басқа не дейін мен. Қайсар аға, құнды жеңге, бүгінгі туған күніңіз ой. Қайсар аға, құнды жеңге, бүгінгі тойларыңыз құтты болсын. Бақытты болыңыздар, отбасыңыздың көз қуанышы болыңыз. Шаңырағыңыз биік болсын. Әрқашанда үлкен жеңістерді жарқырап көре беріңіз. Құнды жеңге, ертеңдеріңіздің әрқашанда бақытты болыңыздар. Ассалаумағалейкум баршаңызға. Ең біріншіден құдалар дейтін жасқа деген қатты құдалар деген шыққан төрлеріңіз құтты болсын, қадамдарыңызға нұр жаусын. Қайсар қазақта айтады, адамның жасамайды, ұрпағымен жасайды дейді. Алла тағала саған саналы, тәрбиелі, салмақты ұрпақ нәсіп етсін. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Аталмаған жерінде түп қалады дейді, жүрген жеріңде ізіңді қалды, атағыңды қалды. Ең бастысы. Кішкене толқып тұр мен. Бақытты болыңдар, Қайсар құндыз көтерген шаңырақтарың биік болсын, керегелерің кең болсын. Іші ілген аға сәбиға толсын. Аман болыңдар ең бастысы. Сол рахмет баршаларыңызға, кішкене толқып тұр мен ренжімеңіздер. Ассалаумағалейкум, тойсер қауым. Бүгінгі той құтты болсын. Ата-апа тойларыңыз құтты болсын. Екі жас бақытты болсын. Өміріңіз шүбірлі болсын. Ал Қайсартай, бүгінгі той құтты болсын. Бақытты болыңдар, өмірлі шүбірлі болыңдар. Қазақта ең бір жақсы сөз бар, айналайын деген. Сол бір-біріңді еркелетіп айналайын деп жүрсін деп. Қазір осы жерде кісілер тілек айтып алғаннан кейін Алтынбек Қоразбаевтың әні бар, көзіңнен айналайын деген. Сол әнді тарту етейін, ортаға шығып, вальс билеуге болады. Той құтты болсын. Көпшілік берешіға Құдай қолдарыңыз құтты болсын, келіндеріңіз құтты береке болсын. Қайсар бауырым, Алла отбасына береке берсін, өміріне береке берсін, Алла қайырлы ұрпақ нәсіп етсін. Жақсы күндерде жақсы өмір сүріп жүре беріңіздер. Аман болыңыздар. Олды баршаңыздың құрметтеріңізге, екі жастың құрметіне Алтынбек Қоразбаевтың әні көзіңнен айналайын қабыл алыңыздар. Фотоға түсіп алайық, бір рет.
Şortamdan şorçup karşımın beri Kilim soran beri Özün doyma Özünden aynalayın Kırpegi Kilimin soran beri Özün doyma Özünden aynalayın Kırpegi Özümde yazıp gelin önümde Yüzümden taze mesleğim o yılında Özümden aynalayın öderim Yüzümden taze mesleğim o yılında Özümden aynalayın öderim Özünün әйелімен билеген ағаларға Allah разы болсын. Сол кезде күйеу жолдас орнынан ат тұрып, Қайсар красавчик деп айғайлайды деді. Жердің бойда Қайсар красавчик. Жердің бойда барды Тағы да бір айғайлайды деді. Қайсар красавчик. Тағы бір айғайлайды деді. Жердің бойда барды Содан орнынан қыз жолдас тұрады деді. Қыз жолдас тұрады деді. Қыз жолдас тұрады деді. Көйлегінің үсті қайда? Оң жағына қарайды деді. Сол жағына қарайды деді. Ешін тұрған білмей қайтадан отырады деді. Орнынан красавчик тұрады деді. Красавчик тұрады деді. Қайсар, мен үйрендім деп айғайлайды деді. Мен үйрендім. Сауап болды. Қасына Құндыз тұрады деді. Құндыз тұрады деді. Құндыз тұрады деді. Сосын біздің Қайсар екі қолымен Құндыздың екі бетінен ұстап, екі қолымен Құндыздың екі бетін ұстапсайын. Ұстап, бетіне қарап, жаным, Москваны көрсетейін ба деп айтты. Мен сені бақытты қылар деп маңдайынан сүйеді деді.
жоғары көтеріш, төменде бақыт бар, сол бақытты бірге ұста, қос ұста, жеңгеге қой, сол бақытты арқалап жүресің. Міне, ұстаның бақыт деген анық алып құсты, үйіңе құндыз деген жарық түсті, ал бауырым өзіңе құтты болсын, мойныңа күшті бір қабық түсті. Тамаша елді, сіздерді осаттарымызбен екі жасты зор қошеметпен ортаға шақырайық, келіңіздер, жастар шақырайық, сіздерді қошемет болсам, және ортаға бүгінгі тойымыздың ең әдемі торт әкелейік. Қолды қошемет қойайық. Отын қарай әкелейік, қошемет. Қатты десе құрылайды. Тәй. Ой, тамаша, рахмет, ең бұрып берсек осыны. Ал, кәке, жұбайыңмен бірге қол ұстап, ең жоғарғы жағы Талдықорған, төмен үлкен жағы Семей, қай жағынан бастайсың енді өзің. Ал қошемет соғайық, жастардың бүгінгі тойдағы махаббаттарының белгісіндей тамаша торт қошемет қылып отырайық. Төбесінен бастап кесейік деп жатыр, келін айтып жатыр, қайсар давай деп жатыр. Ал қанекей, жастардың өмірлері бақытқа, шаттыққа толы болсын дейік, соны салып алайық. Енді ата-аналарды ортаға шақырып әурелемей қояйық, жастар бір-бірлеріне осы тәтті дәмнен татырсын, және өмірдегі дәм тұздары бірге жарассын. Екі жастың өмірі балдай болсын, осы тәтті торттай болсын деп қошемет соғып отырайық. Қошемет шапалақ қанекей, жастар махаббаттары мәңгілік болсын, қошемет қылайық. Тамаша, болды. Енді ата-аналарды әуелеме қойсақ болады ғой да, жастар өзі татса. Шақырайық па? Шақырайық, келіңіздер. Құндыздың ата-анасын шақырамыз, қане, келіңіздер. Құда-құдағи, қошемет соғып қояйық, шақырайық деп жатыр, жастарды қалауын орындайық. Қане, бірде қарағаш, айқарам, келіңіздер. Жоқ, қарағаш. Қалғалатын кезде айтамыз. Ал, келіп таңдай берсін, келіп біздің енді ата-анамызға өзіңіздің келген үйіміздегі қорғандарыңыз, жасыл ормандарыңыз, ардақты ата-анамызға дәм татқызыңыздар. Келіңіз. Қошемет соғып отырайық. Ал қайсан кезек сенікі, қане бісміллә деп, оң қолыңмен, Алла менің қолым емес, Шалабай атамның қарама керек. Қошемет соғып қойық. Шалабай атамның әруақ. Қане. Ай, тамаша, дәм тұздарыңыз осы құда-құдағилармен жарасып, осы екі баланың қызығын ғана көріңіздер. Қошемет соғып қойық. Рахмет, жаңа торт алып кететін бала қайда? Торт ала берсеңіздер болады. Тамаша. Енді жастарды ортаға шақырайық, келіңіздер. Енді бір ғана өтініш, ешкім шықпасын. Жастардың ең алғашқы, екеуміз не үшін дұрыс? Жастардың ең алғашқы махаббат вальсі. Тек қана телефонымыздың жарығын жағып, әдемі фон жасап отырсақ болады. Қайсына жерде ма? Кім баласы? Көкемді.
Тамаша келдір ой. Бақытты болсын! Тамаша. Кәке, мынау енді ағайынның алдында өзің бір айтып қойшы. Осы келінмен танысқалы қанша уақыт болды, қанша уақыттан кейін үйлендің? 7 ай. 7 айдың ішінде үйленіп жатыр. Қошемет ағайын. Рахмет. Енді қазір білесіздер ғой, жастар бар, ұзақ уақыт жүріп алады, одан кейін үйленбейді. Міне 7 айдың ішінде біздің Қайсардан үлгі алып, жастардың бәрі үйленіп кетсе екен дейміз. Мына қымбатты ағайын, менің өзім бір қызбен 5 жыл уақыт жүрдім. Бірақ басқа қызға үйлендім. Бірақ сонда да ана 5 жыл жүрген қызды ойлайды екенсің. Ойлайдым, жастар бақытты болыңдар ме? Жаңа әдемі вальсте сіздерге осы өмірдің қарын, дауылын, суығын, жазын көрсетіп жатырмыз. Құндыз, сен бүгін отбасы дейтін үлкен мектептің есігін аштың. Сол мектептің директоры, мүдірі, біздің Беделхан әкеміз. Сол мектептің завучы Айқан анамыз. Қасында көмектесіп жүретін мұғалімдер, абысындар бар. Сондықтан отбасың мынау классың, осында мәңгі тұрасың, баласын да туасың, кірлерін де жуасың, келін болып міне бұйырса кірдің, Алла бұйырса кемпір болып шығасың. Балалар бақытты болсын, жастар бақытты болсын ағайын, көріңдер. Қымбатты ағайындар, өздеріңіз жақсы білесіздер. Біз енді Ринат ағамыздың соңынан ерген осы Семей өңірінің, жаңа келгеніміз айтып жатқан Семей өңірінің өнерді қуған балаларымыз. Бірақ бір өкініштісі, біз эфирге шықсақ сөздеріміздің бәрін қиып тастайды. Сондықтан біз мына төрде отырған, билікте отырған ағаларымыз сөзімізді естісін деп, осындай тойларда айтамыз. Ең алдымен ағалар, елді сатпа, бұрын сатып жіберсең елді сатпа. Ата-бабаң қан беріп қорғап қалған сол жердің қойнындағы кенді сатпа. Одан кейін мырзалар, заңды сақта, сен ояу бол, бізге де қалқы сақта. Сыбырлап құлағыңа сырын айтқан, жыбырлап қасындағы қанды сатпа. Одан кейін ұстаздар, білім сатпа, бәйтерек бұтағының түбін шаппа. Білімсіз ол ұзамай құл болады, құлдық қамыт кигізбе құлын шаққа. Аманатты өзіңе тапсырғасын, қазақтың қызы менен ұлын сақта. Одан кейін ағалар, жетім сатпа, қидалап кесіп беріп етін сатпа. Байымая қояйық, бала сатып жапырақ жауып жалаңаш отырсақта. Одан кейін арулар, арды сақта, арсыз ғана құлайды әрі ұшаққа. Адал ұрпақ бауырымнан өнсін десем, ағадал ақ жүрекпен жарық шақта. Ал жастарым, жүректің туын сақта, заманға сай кейде құбыл сақта. Біз жұмаққа жолдама ала алмаймыз, Семия мен Сирияға шұғыр сақта. Ананың сүті, әкенің қанымен келген, қазақтың дәстүрі мен тілін сақта. Көшкенде жүрегімнен жыр көшеді, ақиқатпен әрине тілдеседі. Бұқараға 11 тілек айтып кеткен, Бұқардан қалған өлең бұл кешегі. Сатылмайтын 7 бірдей нәрсені айттым, оған кім баға керіп, құм кеседі. Осы 7 құндылық сатылмаса, 7 ұрпағың бақытты күн кешеді ағайын. Ұрпақтарымыз бақытты болсын. Ендеше, қадірлі ағайын, мына досы көпті жау алмайды дейді. Сондықтан міне бүгін Қайсар бауырымыздың жан-жақтан дос жолдастары Семейдің өңірінен, қасиетті мекеннен біздің енді ардалы ағаларымыз бас болып, бірге қызмет жасайтын азаматтар келіп жатыр. Біздің Семейде жаңа Абай облысында халық шығармашылығын қолдау дейтін тамаша бір орталық жұмыс жасайды. Сол орталықтың қызметкерінің бірі осы Қайсар балаларымыз.
ендеше сіздердің рұқсаттарыңызбен сол Семей қаласынан, Абай облысынан, Абай топырағынан, алыптардың атырабынан келіп отырған ардақты азаматтар, біздің Ерлан Маратұлы бастаған халық шығармашылығын қолдау орталығы, Қайсардың әріптестері, Қызылордадан, Талдықорған, Алматыдан келіп жатқан барша бауыр достарды, Ринат ағамның сөзімен айтсам, дос дейтіндің мүшәріп, беретіндей күшанық, аяғымыз көрмеген сатқындықпен тұсалып, Мұқағали ағамша айтатын болсам, жөні бөтен демей ақ жолы бөтен, кел досым мен өзіме сеніп өтем, дос дегенің адамның көрігі екен, дос дегенің адамның серігі екен ағайын. Барша достар шақырайық елімізде. Маған дұшпандас болған, мына біздің достығымыз сенді. Арамызда белгілі дос болар, менің досым, менің жақтаған, менің досым, мен өзіңнен мақтанам. Достығымның күйік қылған бұрын, менің досым барлығынан жақсаған. Қыз жолдас пен күйеу жолдас не қылып отыр деп ойлап отырмын. Осы достардың ортасында шақырайық. Қыз жолдас, күйеу жолдас! Бір-бірлерімен араласпайтын сияқтысыздар ғой. Ал, Ерлан аға, сөз берейік өзіңізге. Ассалаумағалейкум, армысыздар ағайын. Сағат 12 болды, жаңа амандасып жатырмыз. Мына Семей өңірінде осы екінші дастарханға келгенде қонақтың жартысынан көбі қайтып кететін. Сіздер әлі отырсыздар, ұят емес пе? Алайда, қалжыңды қоя тұрсам ағайын, менің бірім Сүйінбай сөз сөйлемей сыйынбай деп, жыр жырлаған Жыралыбы Жамбылдың еліне, жер жанаты жетісу жеріне, ассалаумағалейкум деп, Алталаштың рухани астанасы Семей жерінен, ұлы Абай елінен сәлем ағайын. Бірінші құттықтау енді төрді толтырып отырған үлкендерге айтайық әрине. Аталарымыз бен әжелерімізге айтайық, келін құтты болсын. Және де Беделханаға айтқан шешей сіздерге айтайық, келін оңаяқты болсын, құтты болсын. Ал енді жаңа осы жерде асабалып жүрген балаларыңыз Қуандық деген бұл да тегін бал емес. Жаңа мен таныстырып жатыр ғой Ерлан Маратұлы. Қуандықта бізде бір лингвистикалық тілдерді оқытатын үлкен орталық бар облыста. Соның директоры бұл, кішкентай болса да. Бүгін енді Беделханаға сол баламыздың шашбауын көтеріп кеп қалдық. Шынында да мұна Қайсар өзі кішкентай болғанмен енді атын қойған адамнан айналдым. Қайсар бала ғой. Сол жақта оқып, сол жақта қалып. Жаңа шығармашылық орталық деп жатыр. Құрылғанына бір жылдың ғана 100 болды. Мен енді ол жерді басқарғаныма жарты жыл болды. Сонда ең бірінші сол өзім оқыған жаңағы Мұхтар Әуезов оқыған Қарашаңырақ педагогикалық колледж Қайсар оқыған. Сонда директор болған Шаған Алдамжарымны деген адам бар, сол кісіге сәлем берейін деп қасыма Қайсарды алып, сол кісіге сәлем беріп барып келдім. Мен осы елге келдім, осы қызметке келдім деп, сонда Қайсарды көріп, ой, мынау қасында не істеп жүр? Ой, мынау деген менің мықты студентім ғой. Ой, мынау деген жер жанат жетісуға бармай, Семейді көтерем деп қалған бала ғой деп. Сонда өзім де риза болдым, менің ұжымымда осындай жігіт бар екеніне. Қайсар расында да мына өзі бір көп қырлары бар. Осы соңғысы бір 15 күнге демалысқа кеттім де орныма Қайсарды қалдырып кеттім. Ой, пырмау, бастық болмай жүр екен бұлыңыз.
шаруаны шұрқ үйіріп, анау үлкен ақсақалдармен бір үлкен шаралар болған, соның бәрінің тілін тауып, енді бұйыртса тіл көзіміз сақтасын, бір мықты азамат аға келе жатыр. Мынау семейде қалсын депсіз, ары қарай жалғастырсын депсіз. Оныңызға да рахмет. Бұйыртса енді мынау Беделхан Қайсар сіздің беделіңізді одан асыра көтеріп, бір жерден шығатын азамат болады. Құндыздың енді ұзатып жатқан құдалар жағы, қашанда сіздер үшін кішкентай құндыздың үлкен жолы құтты болсын. Өрістеріңіз келіп жатыр құдалар, өріс құтты болсын, төр құтты болсын дейміз сіздерге. Ал енді Қайсар, енді өзің білесің, саған ақыл айтатын емес. Бір басқа ақылын жетеді. Мәңгілік махаббат деген дүние бар, соған берік болыңдар, ғұмырлы болыңдар, ұрпақты болыңдар. Енді қыз баланы тапсырады ғой. Құндыз жаным, мен сені Қайсарды тапсырайыншы. Бұл өзі негізі өнердің адам, көңіл шектеу. Бірдеңе жақпай қалса бұл ойбай қырын кетіп қалуы мүмкін. Сондықтан өзің қарайласы, бұл мықты азамат болады түбінде. Ал мықты азаматтың артында мықты әйел тұрады. Соны ұмытпай айналайын. Бақытты болыңдар. Мынау енді конверт мамаға ма, келінге ма? Қайырлы кеш, құрметті тойшыл қауым. Жаңа енді ағамыз айтқандай, сағат деген түнгі 12 болды десе де, сонау Алаштың ордасы Семей шаһарына келіп тұрғанымызда жетісу өмірмен амандаспау қате деп ойлаймын. Ассалаумағалейкум, қайран елім, тойға деп дастарханын жайған елім, қуанышын бөлу үшін ел жұртымен қорада мал қалдырмай сойған елім деп сіздердің бір шапалақтарыңызбен амандаспауға рұқсат етіңіздер. Ассалаумағалейкум. Маған айтылған барлық тілектерге қосыламыз десе де, өзімнің шын жүректен тілегім бар. Жақсы да бар бұл елде, жаман да бар бұл елде. Түссе де күннің сәулесі, түспесін күнің біреуге. Түссін тек күнің анаңа, шуақ құйған санаңа. Бұл жанның ұлы жолында өмірдің өзі садаға. Түссін тек күнің әкеңе, кешірім жасар әрбір қатеңе. Сондықтан да алатаудай жүрегін алақанымен мәділеңдер. Екі жас бақытты болсын, ағайын, тойларымыз той болсын. Бәрекелді армысыздар, қазынасын той деп білетін, жақсылықта ойнап күлетін, тасын төпсең тарихы сөйлейтін, қойнауына құтқонға маңдайына бақтарған жетісу жұрты ассалаумағалейкум деп өздеріңізбен амандасын. Ардақты ағайын, мынау Қайсар досымыздың тойы болады деп сонау Семейден ат терлетіп кеше жеткен болатымыз. Бүгін таңертеңнен бері құдалықта болып, басы қасында болып, досымыздың қуанышын бағанадан бірге бөлісіп жатырмыз. Айтатын тілектің барлығын айтып жатырмыз. Мынау тілек айтқан жақсы дейді ғой, сол тілек қабыл болса тіпті жақсы дейді. Ендеше бағанадан бері айтып жатқан тілектер қабыл болсын дейміз. Енді Қайсармен 2017 жылы Шәкәрім университетінің жатақханасында танысқан екенбіз. Содан бері 7 жыл өтіпті. Енді анау айтады, қазақта айтады ғой, ашаршылықта жеген құйқан дәм кетпейді деп. Біз енді құйқа жейтіндей заманда өмір сүрмедік, бірақ бір студенттік кездегі қиын кезеңдерді бірге өткіздік. Ең алғаш жұмыс, еңбек жолымызды бір жерден бірге бастадық. Жақсы дос, жақсы әріптес. Енді құдалар қауымның айтатын, сіздердің қыздарыңыз жақсы жерге бара жатыр. Қайсар қыз баласын құрметтейтін, қадірлейтін мықты азамат. Сондықтан сендерге тек қана жақсылық тілеймін. Көтерген шаңырақтарың биік, босағаларың берік болсын. Мынау бүгінгі құдалық 1000 жылдық болып, екі елдің арасында жорға жүрсін. Әр шаңырақта осындай той болсын. Бұл тойдың бәрі ағайын туыстың арқасында. Бетеге кетсе бел қалар, бектер кетсе ел қалар, берекең кетсе нен қалар дейді екен. Әрқашан ағайын туыс осындай береке бірлікпен той думаннан айырмасын. Той құтты болсын. Рахмет. Құрметті жетісуелі, сағат 12 болды деп мен айтпаймын. Рұқсат болса Қыжылдаспен жетісуда сөйлесін, одан кейін билейін.
жолдасым, жолдасым, берейін. Семейдің жігіттерінен бұл сөйлеу қиын екен. Өнерлі жігіттер ғой не дегенмен. Мен де өзім Семейде оққам, осы жігіттердің өнерін көргем, талантына тәнті болғамын. Кішкене жұққаны бар, соны айта кетейін. Қайсар досым, кішкентайдан бір өскен демей қояйын. Бірақ 15 жылдай бірге жүрдік, өмірдің ашық тұсын көрдік, бір мектепте оқыдық. Одан кейін үлкен Семейде қалаға барып, бірге оқыдық, одан тағы шығып жұмыс істедік. Әлі күнге шейін бірге келеміз, иншалла бәрін бірге көреміз досым. Сенің осы тойында жанында отырғанға қуаныштымын. Осы тойда өзімнің тойынан көп құттық, осының той. Өйткені Қайсар енді арамыздағы ең ерекше жігіт болатын, қашанда ерекшеленіп тұратын дараланып. Өзі Семейге барып енді ол өзінің қасиетін ашып, ары қарай осындай ғана мықты жігіттердің арасында көтеріліп жатыр. Семейдің қысы суық болса да, міне жүзі осындай адамдардың арқасында Семей арқашында бізге ыстық. Абайда туған жерден келген жігіттер, біз де сол жақтан сусындарын алдық. Құндыздың танысқанымызға да біраз болды. Ауылына бардық, туыстарын көрдік. Құндыздың ауылда өте өнерлі екен. Кеше көрген әндерін, оқыған өлеңдері біздің жүрегімізді тербетті. Екі өнері жақ бір-бірімен қосылып құда болып отыр екен. Қазақтың өнерін киесін көтеретін осындай міне мықты ертең Қазақстан елін басқаратындай жұп пайда болған ағайын. Той құтты болса! Рахмет мынау енді. Жолдас қолдау бойынша бізді кәдімгідей жерге салмай мақтап атқанына рахмет. Рұқсат болса қыз жолдасына берейік. Енді құндыз бақытың баянды болсын, ұстасқан қолдарың мәңгі болсын. Бізге елде қадірің арта берсін. Осы екеуміз достасып, туыс болып отқанымызға 14 жыл өтіпті. Осы 14 жыл аралығында Семейде жүріп, әрбір қуанышыңды осылай бөліскеніңе рахмет. Осылай шақырып жаныңа қыз жолдас болғаныма маған да, саған да рахмет айтамын. Қазір қобалжып қатты сөйлей алмаймын. Бақытты бол, тек қана әлем бақытын тілеймін. Өзге жерде бақытты боламын деп емес, бақытты боламын деп емес, бақытты боламын деп бар. Бақытты бол, басқа еш нәрсе тілей алмаймын. Қыз жолдас қолың жай, март апрель май, мен саған жылаю бай десе. Ассалаумағалейкум, құрметті тойға жиналған көпшілік қауым, армысыздар деймін. Біздің түп тамырымыз Алашпен байланысты. Сол Алаштың астанасынан келген семейлік жігіттер болса, Алаштың анасы болған Сыр елінен, Қызылорда өңірінен келіп тұрған жайымыз бар. Біз осы Қайсардың группаластарымыз, сол бір жаңағы айтып отырғандай, Алаштың түп тамыры болған, яғни Алаштықтар білім алған, Алаштың білім ордасы Әуезов атындағы педагогикалық колледжде бірге білім алдық. Осылай қазір Семей жерінде еңбек етіп жатыр. Ал Сыр елінің мақтанышы Ақжол Түменбай айтады: менің әкем жастықтай жалын әнім, менің анам жимаған жанына мұң, жоқшылықтың майданын кешіп жүріп, тоқшылықтың көтерген шаңырағындай. Жоқшылықтың майданын кешіп жүрсе де, тоқшылықтың шаңырағын көтерген біздің апамыз бен ағамызға үлкен қошеметтеріңіз болса. Осындай Қайсардай бауырымызды тәрбиелегендеріңіз үшін, осылай үлкен той жасап беріп жатқандарыңыз үшін мың алғыс. Ал енді Қайсар бауырым, бар бақытты тілейін, баянды бақытты тілейін, ғұмырлы бол, бірге бір жастықта қартайыңдар. Айтылып жатқан тілектердің барлығы періштенің құлағына шалынсын. Аман есен абыроймен тойды бірге атқарып шығайық. Ал достар, сіздерге көп-көп рахмет, қонақтар, сіздерге көп-көп мың алғыс.
Ал ассалаумағалейкум тағы да Қайсармен енді тілек айтыла береді ғой, бірақ мына жүректер алатын оқиғалар бар. Мынау енді Қайсар ең бірінші оқуға келеді ғой. Сонымен Сербурина деген апайымыз бар семейде. Бірінші 2 күн баланы сабаққа келген жоқ, білесіздер ме? Сонымен 2 күн сабаққа келген жоқ, 3-ші күні сабақта отырса Қайсар кіріп келіп тұр. Сонымен, Қайсар қайда жүрсің дейді ғой апай. Өз бетіммен жүрдім дейді ғой Қайсар. Сөйтіп апай неғыл дейді дейсіздер ғой. Сен өз бетіңмен жүріп бір күні семья бала-шаға 2-3 балаңды әкеп тұрма дейді. Енді бүгін осындай керемет апайымыздың айтқан тілегі шығар. Бүгінгі бауырларының үміті, әке-шешесінің бүгінгі үлкен шаңыраққа әдемі осындай құндыздай керемет келін әкеп беріп отырғаны, мынау Қайсар бауырымыздың осындай бауырларының осындай тойды көтеріп келгені, мынау әке-шешесінің берген тәрбиесінің арқасында. Содан бір күні клубта сырелі жүрелінен келіп тұрмыз, аралдың табанынан су кеткенмен халқының жүрегінен жыр кеткен жоқ деп бір керемет жыр әнді орындап берейік, барлығыңыз ортада билеңіздер ағайын. Қазір фотоға қайда болайық, қазір сонымен қатармен бірге еңгелейміз. Әрбір достың орны ерекше ғой, бірақ Ерсінбекке ерекше рахмет айтқым келеді. Мына Ерсінбекті қыламыз күнде мақтан, Қайсар менен қанатын бірге қаққан. Осы Ерсінбек бауырыма рахмет, Қайсар үйленгенше бірге жатқан. Кеш Қайсар, бірге фотоға түсіп келді ана келіңіздер. Бір әңгеме сурет жасайық. Қошеметтеріңіз болсын. Қазір демушылар дейтін неше түрлі әндері тиктокта хит қайнандырған. Сол осы Қайсарға деп бір жекелей Ғалымжаннан бір ән болсын. Одан кейін жаңағы сыр елінен жүрегінен келіп тұрған Әлшер досымнан бір ән болсын. Одан кейін біздің семейдің жігіттерінен бір ән болсын. Жалпы саны 3 ән болады, жақсылап билейік. Сол кезде біз әдемі сыйлықтарымызды таратамыз. Ойнау әуезовтің балалары әйбат орындықтырып жүр. Қане отырыңдар дейді. Абай және оның ұлдары деген секілді фото болыңыз. Епінде бар. Ал қайсыларыңызды Ал Ғалымжанның әнін жіберіңіздер кеттік. Ортада билейміз. Қайсар братан, мен Қайсардың өнердегі өмірдегі бауыры болып келем. Оған дейін қаншама хит әндер бар, бірақ бүгін именно Қайсар ағаның тойына деп жасап алып келген ешкім тыңдамаған Алтындай деген ән бар. Олай болса, Алтындай кеттік. Давайте дауысын шығарып кішкене ортаға жазсам барлығы шығып билей кеттік.
Ayda gel tamaşa. Sarıyer'den Elşir ularına.
туалетінің бір азғындаған түрі болды. Қане, опа! Рахмет. Болды, үзесіңдер. Құндызды нақтырайын. Әрекелдер. Қағетшілі болды. Рахмет қалды. Ал жайғасақ төлетек болды, уақыт біразға барып қалды. Енді менің де уақытымды санап тұрған адамдар бар, сол себепті сөзімді қысқа қайырайын, қадірлағайын. Рұқсат болса, біз бірден бүгінгі бала пейілімен дала дастархан жайып, тамаша той қылып, ақсеркесін сойдырып, дастарханын мол қылып, екі ауылдың ортасын жол қылып, баршаларымыздың отырған орнымызда төбелі биік төр қылып жатқан бізгенде қасиетті Қаратаудай, Айбат Алатаудай ардақты ата-анамыз Беделхан әкемізді Айымхан анамыз шақырайық. Той елірі! Рахмет, Мұқағали атамыз айтатын айналайын ата мекен, ақ мекен, қандай қазақ іздеп сені тап деген, туған отан жақсы екен ғой, жақсы екен дейді. Еліміздің ертеңі, болашағы осы жастарымызбен жарқырай берсін, той құтты болсын, балалар бақытты болсын. Ассалаумағалейкум. Алыс-жұлықтан келген құда жекжат туыс ағайын көрші жолдас жоралар. Дендеріңізге саулық берсін, бастарың амандық берсін. Ниеттілеген тілеулеріңіз қабыл болсын. Мен балаларымның тілеуін тілеп, менің қызығыма келіп отырған қадамдарыңыз құтты болсын, бақытты болыңыздар. Балаларым дені сау, басы аман болсын, аман есен жүруіне тілектеспін. Таудай талап болғанша тарыдай бақ берсін Алла. Осы айтқан елдің тілегі қабыл болсын. Қуаныштан енді аузыма сөздер түспей жатыр. Бәрі айтатында ел жұртым, туыс туғаным, достарымдар айтып жатыр. Рахмет сіздерге. Сансыз рахмет айтам. Байысым деп көпшілікке, үлкен кішіге, бауырларға, балаларға басым дейіп сәлем беремін. Рахмет келгендеріңізге. Бәрі риза боламын. Көп рахмет. Құрметті тойға келген қойшықтау, сіздерге рахмет. Тойға келген қадамдарыңызға көбетсін. Біріншіден құдағи мәпелеп баққан балаңызды бізге беріп, оның аяқпен аттатып жатқан балаңның оңаяғы бізге құт болсын, арты сізге де құт болсын. Бұдан кейін құдамыз, құдағилығымыз 1000 жылдық күйеуғадың 100 жылдық болсын. Осыға сөзінде. Барлық келген туыстар бізді құттықтап, туыстарға рахмет. Тағында Қайсар мен Құндыздың шаңырақтарың биік болсын, осы арадан берік болсын. Мәңгі осы достарыңдарыңмен тату-тәтті болып, Алла солға нәсіп болсын сендер. Достарға рахмет. Көрші болған құда жегіліп, ағайын туыстарға сансыз рахмет. Рахмет. Рахмет, қошемет соқпайық ата-анамызға, орындарымызға, ыңғайланып тұрсаңыздар. Болады енді бүгінгі той қуаныш әрбір шаңыраққа, әулетке жұғысты болсын деп, тойдан тойға жетейік деп, әр әулетте той болсын, тойдан тобықтай, сый-сияпат болсын деп, той бастар таратайын, қабыл алыңыздар.
Енді қымбат ағайын, той құтты болсын, балалар бақытты болсын. Бағанадан енді тізгін ұстап, микрофон ұстап бүгінгі тойға бас болып жатырмыз. Мені де кім деген ел болып отырса, қадірлі ағайын, Тарбағатайдың теріскейінде Шығыс өңір Абай облысында Ақсуат дейтін ауыл бар. Туған жерім Ақсуат. Сол жақта жүріп қой бақтым. Семейге бардым, ер жеттім, ол жақта жүріп той бақтым. Қызықтырсам егерде ақын болдым Семейде. Өз тойыма уақыт жоқ, өзгенің тойын тойлаттым. Хан тоғастым ұрпақ ем, қамалып мұзға ойраттың. Өлеңдігі жайындай жайылатын, бір ауыз өлеңнен қайыратын. Таңды таңға жалғайтын, жамандыққа бармайтын, жақсылықтан қалмайтын. Жүректен шыққан жырларын сіздердей ағайындарға арнайтын. Өнермен елді шарлайтын. Құдайды берген 365 күнінің 360-ында өзінің үйіне бармайтын. Түрін ағашларына ұқсайтын, мінезі атасынан аумайтын. Қуандық Кенжебекұлы дейтін ақын ұлдарыңыз болған ағайын. Ал ендеше, қымбатты ағайындар, сөзімнің қойсам нүктесін, қуаныш келсін, құт келсін. Тоқетерін айтқанда, бедел қандай әкемнің, айым қандай анамның шаңырағында жасайтын думан тойы бітпесін ағайын.